Алдымен атом электростанциясының құрылысына тоқталсақ. Самұрық-Қазына басқармасының төрағасы Алмас Адам Сатқалиев ядролық аралдың тасымалдаушысы Ресей, Қытай, Оңтүстік Корея мен Франция компанияларының ішінен таңдалатынын мәлімдеді. Ал қондырғыларды жасайтын компаниялар тізімінде АқШ, Қытай мен Оңтүстік Кореяны күтір. Яғни үшеуінің біреуі Қазақстандағы АЭС құрылысы кезінде қондырғылармен қамтамасыз етуі мүмкін. Сатқалиев техникалық бақылаушы ретінде басымдық Францияға беріліп тұрғанын айтады. Өйткені өзгелерден тәжірибесі тиімдірек. Дегенмен тоғы терін үкімет айтады. АЭС күрделі энергетикалық нысан, ауқымды жоба. Сондықтан халықтың күпті көңілін түсінуге де болады. Бірақ отандық энергетиктер бұдан басқа жол жоқ деп отыр. Өйткені газ тапшы. Әрі Париж келісіміне сай Қазақстан 2060 жылға дейін көмірқышқыл газын ауаға бөлуді тоқтатуы тиіс. Оңғар Алпысбайұлы жалғастырады. Қазір әлемде 500-ге тарта атом электр станциясы бар. Басым көпшілігі АқШ, Еуропа елдері мен Шығыс Азияда орналасқан, яғни экономикасы жақсы дамыған елдерде. Қазақстанда да өнеркәсіп өскен сайын электр энергиясына деген сұраныс ұлғайып келеді. Сондықтан мемлекет атом электр станциясын салу керек деген саяси шешім жасады. Қазіргі уақытта 4 елден дамыған технологияларды қарастырып жатырмыз біздер. Бұл Франция, Ресей, Оңтүстік Корея мен Қытай. Бұл төрт мемлекеттің атом электр станцияларын салу тарихы, тәжірибесі мен технологиясы бөлек-бөлек. Қазақстан азаматтарында алаңдататын қауіпсіздік, экология, коррупцияның болмауы, мемлекеттік бақылау сияқты бірнеше фактор бар. Атом электр станциясын салудағы ең басты мәселе қауіпсіздік. Өйткені осыған дейін әлем бойынша реакторлардың 20-дан астам апаты болған. Себептері әртүрлі. Әсіресе Қазақстан халқы 1986 жылғы Чернобыльдағы жарылыс пен бертінгі Фукусима апатын жақсы біледі. Семей полигонының сынақтарының салдарын әлі тартып келе жатқандар да жетерлік. Сондықтан халықта заңды үрей бар. Қазіргі уақытта атом станциясын салған кезде ол 9 балдық жер сілкінісіне, цунами деңгейіндегі апаттарға, сағатына 300 км жылдамдықпен келе жатқан ұшақ құлағанға, өртке төтеп беретіндей қауіпсіздік талаптары қойылады. Соның нәтижесінде 3+ буындағы жаңа реакторлар пайда болды. Яғни ол жерде радиоактивті қалдықтар 3+-та сыртқа шығып кету нөлге тең. Заманауи атом электр станцияларында ең ірі деген апат болған күннің өзінде жақын жердегі тұрғындарды көшірудің қажеті болмайды. Дамыған елдердің осындай тәжірибесі. Қазақстан атом электр станциясын салған жағдайда ең басты ескеретін дүние. Өйткені қауіпсіздік ең принципті мәселе. Енді атом станциясының экономикалық әсеріне тоқталайық. Кей мамандар атом электр станциясы Қазақстанға тиімсіз деп те есептеп қойыпты. В сегодняшних ценовых условиях бүгінде баламалы энергия көздерінен алынатын қуаттың құны қосымша құн салығын қосқанда 14 теңге ғана. Қазір Түркияда салынып жатқан Аққою станциясында киловатты 12.35 цент деп есептеліп отыр. Қосымша құн салығын есептемегенде 60 теңге шамасында, яғни 5 есе қымбат. Осы бағамен есептейтін болсақ, біз жылына электр энергиясына 675 миллиард теңге артық төлеуіміз мүмкін. Бірақ 1970 жылдардан бері атом электр станциясын салу мәселесін зерттеген Түркия үкіметі Аққою станциясы мемлекет тұтынатын энергияның 1/3 бөлігін өндіреді. Экономика тұрғысынан өте арзан энергия көзі болады деген тоқтамға келген. Ал Қазақстан энергетика министрлігінің өкілдері баға құрылыспен айналысатын компания анықталғаннан кейін алдын ала келісіледі. Оны есептеу кезінде Қазақстанның экономикасы, халықтың тұрмыс жағдайы толық ескерілет деп отыр. Бірінші жылдан бастап ол арзан болып кетеді деп айтуға болмайды, оны біз ашық айтуымыз керек. Бірақ бұл атомдық электростанцияның жұмыс істеу мерзімі 60-80 жылға шейін барады, сондықтан ұзындық көлемде алғанда ол арзан электроэнергия болады. Қазір Қазақстан электроэнергияның 70%-ын көмірден алып отыр. Алайда Қазақстан әлемнің 197 елімен бірге Париж келісіміне қол қойған. Оған сәйкес мемлекет 2060 жылға дейін ауаға CO2 улы газын шығаруды доғаруы керек. Дело в том, что через 2,5 года егер біз конвенция шарттарын орындауды бастамасақ, 2,5 жылдан кейін трансшекаралық салық төлей бастауымыз мүмкін. Сондай-ақ болашақта біз көмір станцияларын салуға қаржы таппай қалуымыз ықтимал. Ешбір инвестор әлемде тыйым салынған жобаны салуға ақша бөлмейтіні анық. Қазақстанды бағламалы энергиямен қамтуда мүмкін болмай тұр. Соңғы 20 жылда өндірілген электр энергиясының тек 3,5% ғана жаңартылған энергия көздерінен алынған.
и солнце, и ветер, это бывает не постоянно. Күн және жел энергиясы өте тұрақсыз. Оған барлық тіршілігімізді, экономикамызды байлап қоя алмаймыз. Сондықтан энергия көзі сенімді әрі тұрақты болуы шарт. Қазір Қазақстанның атом электр станцияны нақты мына елдің компаниясы салады. Оның бағасы мынадай болады деген есебі жоқ. АЭС салудың өзі тұрмақ, оның дайындығы да ұзақ жылғы мәселе. Осы жылдың аяғына дейін, келесі жылдың басына дейін технологияны таңдайтын болсақ, зерттеу жұмыстары біраз жылдар өтеді. Екі жылдай құрылыс тағы ары қарай 7 жылдан 10 жылға дейін уақыт кетеді. Басқа сөзімен айтқанда, егер осы жұмыстың бәрін атқаратын болсақ, уақытымен осы станцияны іске қосудың мерзімі 2032-2035 жыл болады. Яғни атом электр станциясы іске қосылғанша қолда барды қажетімізге жарата тұру керек. Әсіресе газға басымдық беріледі. Ал ауқымды жобаны жүзеге асыру мәселесі тағы да халықпен келісіледі дейді энергетика министрі. Оңғар Алпысбайұлы, Сұңқар Қайсин, Апта. АЭС салудың еліміздің экономикасына мультипликативті әсері зор. Жаңа айтылғандай, АЭС-тің саяси, экономикалық, энергетикалық қауіпсіздік мәселелері өте көп. Сол себепті Апта хабары АЭС тақырыбын үнемі назарда ұстайды.